Облысты коронавирус үндетмен тіркелген жағдайлар саны 15 бес адамнан асты соңғы жеті күнде 190 адамның ауруға шалдыққаны анықталып отыр қазіргі таңда өңірде 400-ге жоғы адам инфекциясы инфекциясымен емделуде түркістан облысының әкімі өмірзақ шөкеевтің төрағалығымен өткен апталық мәжілісте өңірдің санитарлық эпидемиологиялық жағдайы талқыланды түркістан облысы республикада кви аурушаңдығының көрсеткіші бойынша жасыл аймақта орналасқан күнделікті тіркеліп жатқан науқастардың саны бойынша да төмен көрсеткішке ие жалпы 1 миллионнан астам адам птр тесттен өткен бүгінгі таңға инфекциялық төсек орындар санының жүктемесі 37 жеті бүтін оннан екі пайызға карантиндік төсек орынның жүктемесі екі бүтін оннан алты пайызға ал жан сақтау төсек орындар санының жүктемесі 33 пайызға қысқартылған облыс әкімі өмірзақ шөкеев соған қарамастан сақтық шараларын сақ босаңсуға болмайтындығын айтты әсіресе білім ошақтарында карантиндік талаптарды қатаң сақтау керектігін ескертті қазіргі таңда мінекей мобильді топтардың жұмысы арқалай қарай жұмысын жалғастырып келеді барлығы жоғы 127 мобильді топ аудан көлемдегі бәр аудан қалдардағы әкімшілік қозғаған іс 4628. оның ішінде жаңағы біз қазір 260 миллионға дейін айыппұл салдық осы санитарлық карантин ережелерді сақтамағаны үшін ал барлық жоғы бізге шұғыл түскен хабарлама алпыс тоғыз дегенмен де мынау қоғамдық орындарда тіркелген осы індеттер бойынша міндетті түрде үлестіру орталығы арқылы бізге жіберсе біз оны тексеріп жаңа сотқа өткізіп жұмыстарын тоқтататын болғанбыз міне елу тоғыз жағдайда бәрінде біз сотқа өткіздік қырық тоғызы қаралды қалған жаңағ он жағдайда қазір сотта қаралуда коронавирусқа қарсы вакцинациялауда түркістан облысы еліміз бойынша алдыңға қатарда ақпан айынан бастап вакцинаның 974.435 дозасы жеткізілген вакцинаның бірінші компонентін тұрғындардың 92 екі пайызы қабылдаса екінші компонентпен 82.5% екі пайыз халық егілген вакцинация бойынша бірінші жоспар бойынша тоғыз адам болған қосымша 109 адам қосылды қазір бірінші кезең 962.000 сегіз жүз отыз жеті адам тоқсан екі пайбор құрайды Үм. екінші кезең ол сегіз жүз алпыс үш алты жүз алпыс бір адам ол сексен екі де пайзбо құрайды дәрі дәрмек жеткілікті вакцина бүгін ек күн, ек, бір екі күннің ішінде келу керек қазір үш мың қалды ертең жеткіземіз деп жоспар бар арайл мәріппай ермек бекзатов Айға қоғамдық телеарнасы